31 мамыр бүкіл қазақ баласы көкірегі қарс айырып бір сәт күрсінетін күн. Бұл дата жыл сайын елімізде тұрақты түрде аталып келеді. Осыған орай саяси жолда құрбан болған бабаларымыздың рухына арналған жас ақындардың поэзия кеші өтті. Толығырақ бейнематериалда. 20-шы ғасырдағы саяси қуғын-сүргін мыңдаған жазықсыз адамдардың қаны мен көз жасына суарылған тарихымыздың шерлі беттерінің бірі. Әкімшілік жазалаушы жүйе еңбектеген сәбиді де, еңкейген кәріні де, болмысы нәзік әйелді де аяған жоқ. Енді біз жыл сайын осы күнді әртүрлі форматта жастардың есінде сақтау үшін өткізуге тырысып жүрміз. Енді бұл қайғылы оқиғалар біздің ел үшін қасіретті жылдар, жастар ешқашан ұмытпау керек. Және сол мерт болған ата-бабаларымыздың бойындағы жақсы қасиеттерін, олардың ұлтқа деген сіңірген еңбектерін ешқашан ұмытпау керек. Мен сол бағытта біздер жыл сайын осылай жастардың арасында кеңінен насихаттау шараларын өткізіп тұрамыз. Жиында қоғам қайраткерлері сөз сөйлеп, нәубет жылдардағы оқиғаларды жас ұрпаққа әсерлетіп жеткізіп берді. Ал жас ақындар жиналған қалың көрермендерді өз авторлық өлеңдерімен тәнті етті. Тарихында бұл тоталитаризмнен зардап шеккен ұлттарға біздің қазақ жеріміз пана болды. Жалпы талай адам, талай біздің тіпті ата-бабамыз да қуғын-сүргінге ұшырап, ел үшін, жер үшін бұл өте үлкен маңызы зор. Сондықтан да біздің еске алуымыз бұл даңғылық. Ұрпақ санасына өткен дәуір тарихын жаңғырту, халық зиялыларын жадымыздан бір сәтте шығармау баршамыздың ұлт алдындағы азаматтық парызымыз. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.